Шалқалаған әлеумет, шалқалаған әлеумет міне Балтакөл еліне, соның ішінде қазақ еліне, соның ішінде Қаңлы ең сүресің ба? Ой, жоқ, әспеш қоспадым, айта бер, видеода тұр ғой. Соның ішінде Балтакөл. Соткың жаңа екен бауырым. Ой. Құтты болсын. Короче, құтты болсын Балтакөл еліне. 93 мен 94 жылдарға плюс келін келіп жатыр. Бойдақтың саны азайып жатыр. Өзіңіз қашан үйленесіз? Бойдақтар үйленіңдер. Журналист мырза, сіз қашан үйленесіз? Құдай қаласа, енді қуған жетіп, бұйырған кетпей, бұйырса үйленеміз ғой. Бұйрық болмай жатыр ғой енді, Алладан бұйрық болса, Құдай қаласа, емде ғой. Мына кісінің машинасын алды. Мынандай бір сөз бар еді, үйлену оңай, үй болу қиын деп. Қазір керісінше болып жатыр ғой, үйлену қиын, үйлену қиын, үй болу оңай болып тұр ғой біздің бойдақтарға қазіргі осы мақалды керісінше. Ишактарға ма? Иә. В общем, қаладан келін келе жатыр, соны күтіп жатырмын мына жақтан. Қазір 10 шақты машина болып кіреміз. Анамыздан алыс кетпеңіздер, бізбен бірге болыңыздар. Құтты болсын. Тілек. Петух мырза, Ұланбай мырза, Құтжол мырза. Опа! Жүрегімді ұрладың.